Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодомада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Қазақстанда төтенше жағдай режимі 11 мамырға дейін ұзартылды. Бүгін мемлекет басшысы халыққа ресми мәлімдеме жасады. Қазіргідей күрделі кезде әрбір азамат біздің назарымызда болады. Мемлекет ешкімді қиындықта қалдырмайды. Мен үшін әр азаматтың өмірінен қымбат ештеңе жоқ. Еңбек бағдарламасымен еңбек ететіндер көбейеді. Биыл облыста 40 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылмақ. Жұмыс берушілерге жаңағы тапқан резюмесін алып жұмыс жасаған адамдарды жұмысқа орналастырады. Атымтай жомарттар аман болса, ел азбай. Белгілі кәсіпкер Сыдық Дәулетов ақшелік 100 отбасына азық-түлік әперді. Бірге бөлсе жесек, халықпенен бірге болсақ, ол еш уақытта жаман болмаймыз. Қазақстанда төтенше жағдай режимі 11 мамырға дейін ұзартылды. Екі аптадан кейін елдегі халыққа қызмет көрсету орталықтарында бірқатар нысан жұмысын қайта бастайды. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысының халыққа ресми мәлімдемесінде айтылды. Қасым-Жомарт Тоқаев карантин талаптарын біртіндеп жеңілдетіп отырып, өңірлерге қауіпсіздік үшін бірқатар тапсырмалар берді. Алдағы өзгерістер жайлы Кәмшат Мұхамеджан толығырақ. Топтура 1,5 ай еліміз карантин жариялап есік терезесін бекіткелі. Уақытша болса да сын сағат талайды қажытып тастады. Президент біртіндеп карантин талабын жеңілдетуге пәрмен берді. Бұл қауіп толығымен сейілді деген сөз емес. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан әлі індеттің шарықтау шегінен өткен жоқтығын мәлімдеді. Демек, қатаң қауіпсіздікті ұмытпаған жөн. Бұл әсіресе екі аптадан соң қайта жұмысын жалғастыратын мекемелерге қатысты. Карантин режимін біртіндеп жеңілдету дегеніміз өзіміз үйренген күнделікті тіршілікке қайта оралу емес екенін ұғынғанымыз жөн. Сақтық шараларын қатаң ұстансақ қана індеттен құтыламыз. Аса қажеттілік болмаса ешқайда шықпай үйде отырыңыздар. Мемлекеттік комиссияға елорданың үлгісімен еліміздің барлық аймағында өз жұмыстарына кірісетін мекемелердің тізімін жасау тапсырылды. Үкімет пен ұлттық банкте 11 мамырға дейін экономикалық дамуды қалпына келтіру жөніндегі кешенді жоспар дайындайды. Жаңа қаулы бойынша 11 мамырдан бастап елдегі өнеркәсіп кәсіпорындары, құрылыс, жол құрылысы және көлік компаниялары, банктер және халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмысқа қайта кіріседі. Мекемелерге қойылған басты талап санитарлық нормалардың сақталуы. Үнемі дезинфекция жүргізіп тұру қажет. Осы орайда президент барлық өңірлерде жұмысын қайта жалғастыратын мекемелердің тізімін жасауды тапсырды. Жұмысын бастайтын қай мекеме болсын, халық үшін аса маңызды. Біз осыларды әсіресе адам көп шоғырланатын жерлерде қауіпсіздікті екесеге көбейтуіміз қажет. Күнделікті өмірде әлеуметтік арақашықтықты ұстанған жөн. Кәсіпорын басшыларына және жергілікті атқару органдарына жеке жауапкершілік жүктеледі. Бұл орайда барлық деңгейдегі әкімдіктердің рөлі айтарлықтай артады. Айтулы 42,500 теңге. Бұл үкімет тарапынан тағайындалған жәрдемді мамырда да табысынан айырылған азаматтар ала береді. Ол үшін қайтадан өтінім жасаудың қажеті жоқ. Төлем бұрын ұсынылған құжат бойынша жүзеге асырылады. Мұқтаж отбасыларға да азық-түлік үлестіру ісі тоқтамайды. Бүгінгі күні бұл көмек республика бойынша 570 мыңнан астам адамға азық-түлік таратылды. 4,250,000-ына қаржылай түрде. Ал Алматы облысында осы карантин уақытында Алматы облысы жастар мәселелер басқармасы және де Мейірімді Жетісу фронт кеңсесінің еріктілері облыстық деңгейде 9,500 адамға азық-түлікпен қамтыды және де 49,000 маска таратты. Осы күнге дейін 60-тан аса авто еріктілер бізде жұмыс жасайды және де қауырт желі келіп жеткен Рамазан айында да ауыз ашар беруде де біздің Жетісу еріктілері бүгін төртінші күн ішінде 200 адамға ауыз ашар беруді жоспарлап отыр. Карантин жағдайы шағын және орта бизнеске де айтарлықтай әсерін тигізді. Күрделі кезеңнен шығу үшін мемлекет 1,5 миллион кәсіпкердің несиесін кейін төлеуге мүмкіндік берді. Теңгемен шақсақ 360 миллиардтан асады. Тағы 700 мыңнан астам компания мен жеке кәсіпкерлерге салықтық жеңілдіктер жасалды. Көктемгі егіс науқанына да төтенше жағдай тежеу болмады. Жұмыс жоспар ойдағыдай жүрді, алқап басындағы диқандарға тұқым жеткізілді, тыңайтқыштар алынды. Бүгінгі күні біздің Алматы облыста көктемгі дала жұмыстары толығымен басталып кетті. Жүгерімен және мына күріштен басқа қалған барлық дәнді дақылдардың күтіп себу жұмыстары
жүріп атыр. Жалпы біздің 966 мың гектар себу жоспарланған, бұл былтырғы, яғни 19 жылмен салыстырғанда 5 мың гектарға артық. 1 мамырдан бастап Елорда мен Алматы қаласы арасындағы әуе рейстері ашылады. Ескеру керек ойын-сауық және сауда орталықтары, кинотеатрлар, мейрамханалар, саябақтар мен адам көп жиналатын басқа да орындар қызметінен шектеу әзірге алынған жоқ. Жоғары оқу орындарындағы студенттер мен мектеп оқушылары да қашықтан оқуларын жалғастыра береді. Ал үйдегі 4 қабырғаға қамалған балалар үшін ойын алаңдары ашылуы керек. Тоқаев мемлекеттік комиссияға әкімдіктермен бірлесіп осы мәселені ойластыруларын тапсырды. Әрине алдымен барлық санитарлық нормалар мен санитарлық қауіпсіздік талаптары қатаң сақталуы керек деді мемлекет басшысы. Президент мәлімдемесінен соң тұсауы үкімет шұғыл отырысы өткізді. Күн тәртібінде өңірлердегі карантин шараларын кезең-кезегімен жеңілдету пысықталды. Асқар Мамин 27 сәуірден бастап барлық облыс қалаларда жұмысын бастайтын нысандар тізімін бекітті. Өңірлік штабтар әзірлеген ережелерге сәйкес саяжай алқаптарының халыққа қол жетімділігін қамтамасыз ету тапсырылды. Жиыннан соң Амандық Баталов аймақтағы ахуалды бір саралап шықты. Орынбасарлары мен жауаптыларға оңтүстік өңірдегі саяжай жағдайын бақылауда ұстауды жүктеді. Незатпен отработайте. Сейчас очень много начнут ездить. Тем более дали послабление по дачным участкам. Особенно у нас. Карантинные штанды, когда они на даче как только объявят, дача, особенно дача кетеді. Азаннан кешке дейін бәрі. Камжат Мухаметжан, Жаслан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл облыста еңбек бағдарламасы аясында 40400 адамды жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Оның ішінде 28 мыңы қоғамдық жұмысқа тартылмақ. Бұл туралы Жетісу медиа ақпараттық алаңында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Мамандар брифингте жұмыспен қамтудың жол картасы аясында өңірде атқарылар жұмыстар жайлы және екі қолға бір күрек таппаған азаматтарды жұмыспен қамтамасыз ету жайын түсіндірді. Бағдарламаны іске асыру кезінде 20900 жұмыс орнын құру көзделген. Оның 10400 жұмыс орны жұмыссыздарға арналып отыр. Аясында 109 миллиард 2 миллион теңге 977 инфрақұрылымдық шараға жұмсалмақ. Қазіргі уақытта жобаны іске қосу мақсатында жұмыспен қамту орталықтары базасында мобильді рекрут пункттері құрылды. Оның құрамында кім бар десек, жұмыспен қамту орталықтарының мамандары. Аудан бойынша жүріп, қандай қажет мамандар, сол мамандарды тауып, медосмотрдан өткізіп, жаңағы жұмыс берушімен сөйлесіп, сол жұмыс беруші дорожный картадағы проект, жол картасындағы бойынша проекттарға қатысып жүрген жұмыс берушілерге жаңағы тапқан резюмесін алып, жұмыс жасаған адамдарды жұмысқа орналастырады. Атыраудан келген жетісулық азаматтардың екінші легі де коронавирустан таза. Қапшағайға Қазақстанның батыс өңірінен жеткізілген Алматы облысының 55 азаматы кеше үйлеріне қайтарылды. Олар бірден COVID-19 вирусына сынама тапсырып, демалыс аймағына орналастырылған болатын. Қуанышқа орай ешбірінен қауіпті індет анықталған жоқ. Тұрғылықты жеріне жеткен соң барлығы санитарлық талаптарға сай тағы 14 күн медицина қызметкерлерінің бақылауында үй карантинінде болуға міндетті. Айта кетейік, олардың барлығы Теңіз Шевройл компаниясының жұмысшылары. Елдегі жағдайға байланыстары жұмыстары уақытша тоқтаған. Ал ертең тағы бір легі келмек. Айта кету керек, жеткізілген жұмысшыларға облыс әкімінің тапсырмасымен бар жағдай қарастырылған. Қала билігі жайлы шипажай тегін тамақ ұсынып, жақсы демалуларын қамтамасыз етті. Бір жеті бұрын бітірілген объект жаңадан, сондықтан да бұл жерге біз 80 адамға қалдырып аламыз. Сондықтан да бұл дайындық барысында қазір бәрін дайындап қойдық. Күнші уақытта 100 адам, 80 адам, сондықтан 180 адам, 200 адамды қабылдауға біздің мүмкіншілігіміз бар. Теңіз Шевройл компаниясынан келіп, Атырау қаласынан осы кеше келіп, осы Қапшағай қаласына бәрі бізді күтіп алды жақсылап, анализдеріміз бәрі жақсы болып, енді автобус машиналарымызды күтіп отырмыз.
Қаратал ауданында екі санитарлық бекеті жұмыс істеп тұр. Әулелер мекенінде күнделікті дезинфекция жүргізіліп жатыр. Аурудың алдын алуға бағытталған бұл жұмыс Шалғай жатқан Кеген ауданында да қызу. Қаратал ауданында 9 ауылдық округпен бір қала бар. Қазір осы аумақтың барлығында қауіпті індеттің алдын алу жұмысы қызу. Елтай мен Жолбарыс Батыр ауылдық округтеріндегі санитарлық бекетте аймаққа келген көліктер дезинфекцияланады. Мұндан бөлек мамандары бір күнде 110 444 шаршы метрді қамтиды. Таңғы сағат 8-ден бастап көшелер зарасыздандырылады. Кейін кезең-кезеңімен қоғамдық орындар мен көпқабатты үйлерге санитарлық тазалау жүргізіледі. Оған 8 техника жұмылдырылған. Ветеринария басқармасының 10 маманы мен нөмірі 550-78 әскери бөлімінің 20 жауынгері тартылды. Ал Кеген ауданда COVID-19 инфекциясына қарсы бүгінге дейін 224 мың шаршы метр жер зарасыздандырылды. Бұл жұмысқа 3 техника тартылып, 20 адам дезинфекция жүргізіп жатыр. Аталған шараға жергілікті бюджеттен 1 миллион теңге бөлінген. 31 мыңнан аса тұрғыны бар мекенде қазір 8 санитарлық бекет жұмыс істеп тұр. Іле ауданы Ақши ауылында 100 отбасына көмек көрсетілді. Белгілі кәсіпкер Сыдық Дәулетов 1 миллион 200 мың теңгесін қайырымдылыққа атады. Оған біз біргеміз акциясы сеп. Осы орайда тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы карантин кезіндегі ауылдың тыныс-тіршілігімен танысып қайтты. Сәуірдің 14-нен бері Ақши ауылының кіреберісіне қойылған блок бекетінен 1500-дей көлік мұқият тексеруден өткен. Онда да арнайы рұқсат болмаса жол жабық. Қырағы мамандар көптің амандығы үшін тәулік бойы тәртіп сақтап тұр. Бастапқыда бірден көндігі қоймаған тұрғындар соңғы күндері сақтық шараларының маңызын түсінген. Қазірге тәртіп бұзғандар жоқ. Бүгінге дейін заң бұзушылықтар орын алған жоқ. Біз келген ауылдың азаматтарын, сырттан келген азаматтар барлығы түсіністікпен қарап атыр болған. Өткені ол бүткіл ел болып болған қарсы тұрып атқаннан кейін, заңдылықты біліп отқаннан кейін, Алматы облысының бас санитар дәрігерінің қаулысымен таныстырып атырмыз. Бәрі түсіністікпен қарап, тоқтап, жаңағы өзінің жөн-жөнекі жаңағы мәселелерін жеткізіп атыр. Ауыл ішінде де карантинге сай күнделікті дезинфекция шаралары қолға алынған. Көше бойлары мен дүкендер маңы, жаяу жүргіншілер жолы тегіс залалсыздандырылып жатыр. Тіпті арнайы техникалардың көмегімен де елді мекен көшелері бұл шарадан тыс қалып жатқан жоқ. Тұрғындар үйден шықпау үшін еріктілер насихат жұмыстарын жүйелі жүргізуде. Ел бірлігі сынға түскен осы уақытта әркім қолынан келгенін жасап жатыр. Сәйкесінше Күртімен Ақши ауылындағы шеберлер де құр қарап отыруды жөн санамапты. Өз еріктерімен маска тігуге кіріскен, қолда бар қарапайым ғана тігін машиналарымен ақ бүгінге дейін 3000-нан аса бетперде тігіп тұрғындарға тегін үлестірген. Ал ауыл ішіндегі адам көп шоғырланатын барлық орталық карантинге жабылған. Ақши ауылында жалпы 6000-нан аса тұрғын бар. Ауыл орталығына орналасқан бір шағын футбол алаңы мен мына менің артымда тұрғандай 6 бірдей балалар ойын алаңқайы уақытша түгелдей карантинге жабылған. Мұндайда азық-түлік бағасын қымбаттатуды ар санаған ауыл кәсіпкері тыңнан бастама көтеріп қайырымдылыққа көшкен. Рас, дүние қолдың күрі. Ел аман болса табыс табылар, көрер пайда қайда қашсын дейді Нұрбай дүкенінің қожайыны. Жомартжан жұма сайын сауапты іс жасап, ауылдастарына алақандағы ақ нанын тегін таратуды әдетке айналдырған. Азық-түлік бағасы тұрақты, иә, тегін нан таратып жатыр әр жұма сайын. Барлығы жақсы. Алдыңғы жұмада 70 нан тарқатылды. Ендігі ойымыз 100 наннан аса тарқату ойымыз да бар. Одан кейінгі де 5%, 10%-ден артық қосып атқанымыз жоқ. 10% ары кеткенде. Халықтың да несі көңілінен шығып жатырмыз. Олар да қуанышты. Тәңірдің дәулетін өле жегенше бөле жеу Сыдық Дәулетовтің қашанғы әдеті. Осы жолы 1 миллион 200 мың теңгедей қаржы шығарып, мұқтаж жандарға көмектесуге ниеттеніпті. Сауыңда садақа бер деген. Ұн мен қанат, ет пен шүбәт, май мен күріш сияқты артық кемі жоқ, 100 қорапша толы азық-түлік әзірлепті. Осы халықпенен бірге бөлсе жесек, халықпенен бірге болсақ, оны еш уақытта жаман болмаймыз. Мына халықтың батасын алсақ, сондықтан осындай қиын қыстау кезде мұқтаж жандарға
әрбір азаматтың қолынан келсе көмектесу керек деп мен ойлаймын. Шебердің қолы жомарттың малы ортақ дегендей біз біргеміз акциясы ағайынды біріктірді. Еріктілер тарту толық қорапшаларды қуана-қуана көлікке тиеді. Ауылдағы азғамтылған және жалғыз басты, сондай-ақ көп балалы отбасыларға жеткізуге асықты. Соның бірі 6 баланың анасы Роза Қайыпова. Қиын кезеңде ауылдастарынан қолдау көріп, жақсының шарапатына бөленгеніне дән риза. Нететінші жағдайға байланысты осындай қиын қыстау кезең заманда міне мемлекет басшыларына, сосын мына Дәулет Бекет ұжымының басшысы Сыдық Әбуұлына ерекше алғысымызды білдіреміз. Міне мынандай жаңағы өзінің қамқорлығы менен осы Рамазан айының басында келіп мінекей ниетін білдіріп жатыр. Алла разы болсын дейміз ол кісіге. Бұл күні қайырымдылыққа арналған 101-дей азық-түлік қорапшасы ақшилік ағайынға қуаныш сыйлады. Көппен бірге уақытша сынақтан сүрінбей өтеміз деген сенімдерін жеткізді. Жасы 80-нің сеңгіріне шыққан ауыл ақсақалы да Жетісу жұртына дуалы аузымен ақ батасын арнады. Аман болып қазағым асығым түсін алшыдан, құт береке кетпесін диқаншы менен малшыдан. Халқымызға аманшылық, өзімізге денсаулық беріп, ала бәле өтеген аман болыңыз, көмек етіп жатқанбыз. Бір айта кетерлігі, ауылда көктемгі науқанда еш кедергісіз жүріп жатыр. Сыдық Әбуұлының қорасы жас төлге толған, 600-ден аса інген боталапты. Өрістегісі де күйлі қуатты. Кең даланың маңғаздары көк көтеріліп, қом жинай бастаған. Киелі түліктің қысқазығын арнап, 100 гектар жерге жоңышқа сеуіпті. Енді тек дала жұмысының соңғы бір қайырымы ғана қалды дейді шаруақор жымиып. Құдайға шүкір, мынау қазір мынау елдегі карантин жағдайы болса да, мына ауыл шаруашылығында ешқандай кедергі жоқ. Себебі қазір мына малдың төлдеп, егіннің егілетін науқаны, егу жұмыстары сол 80-90% қазір мына жүгері қалды. Бір 30 гектардай ексек соныменен биыл егін жұмыстары бітеді. Осылайша Қарадала төсінде 5000 бастай ақшудалы түйе өсіріп, адал еңбегімен ерлеп жүрген кәсіпкер қашанда елі үшін қолда барын аянып қалмайтынын айтады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Рамазан мейірім айы, талдықорғандық кәсіпкерлер 50 адамға ауызашар тамағын таратты. Оның ішінде қала аумағы маңайында орналасқан блок бекеттердегі ауыз бекіткен мамандар да бар. Рамазан қайырымдылық айы, оразада әрбір жақсы амалдың сауабы еселеніп жазылады. Жетісулық жомарт жандар тұрмысы төмен 36 көпбалалы жанұяға ауызашар тамағын үлестірді. Осыны көп-көп рахмет, жастар орталығынан келіп бізге осыны ауызашарға тамақ үлестіріп жатқандарына, осыны қайырымдылық қоры ары қарай жалғаса берсін. Ниеттен отырған ораза қабыл болсын бәрін мұсылмандарға. Қазіргі қиын қыстау тұста медицина қызметкерлеріне артылар жүк еселене түсті. Оларға қолдау білдіру нағыз сауапты іс. Сондықтан волонтерлар дәрігер мамандарды қамтуды жөн көрді. Тағталды орған Өскемен бағытында орнатылған блок бекеттегі ауыз бекіткендерге де барды. Қасиетті мұсылман қауымы мерекесімен құттықтап ас суын берді. Жалпы бұл күні волонтерлар 50 жанға ауызашар тамағын таратты. Бастамасы 50-мен болса, енді алдағы күндет қарасақ 100-150 отбасыларға ауызашар ұйымдастыратын азаматтар бар. Біз кем дегенде 3000-4000 адамға осы ауызашар ұйымдастырамыз деген жоспарымыз бар. Қазіргі уақытта бізде 404 фронт кеңсе телефоны және 40-09-39 телефоны бойынша біздің еріктілер жұмыс істеп жатыр. Соған күніне 1000-ға жуық осындай ұсыныстар, жаңдай сұранымдар түсіп жатыр, соған байланысты жұмыс атқарылып жатыр. Жылдың басында бізде 1043 ерікті болатын болса, қазіргі уақытта 2043 ерікті көрсе осы 3-4 айдың ішінде. Төтенше жағдай тұсында жетісулық еріктілер 9000 тұрмысы төмен отбасын азық-түлікпен қамтыды. Бұдан бөлек 49000 бетперде таратқан. Әмина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Футболдан Германия Бундеслигасының ойындары мамырда қайта жандануы мүмкін. Жарыс қайта басталса, аяқ допшылар алаңға маска киіп шықпақ. Бетпердені неміс Бундеслигасында ойнайтын футболшылардан бөлек, бапкерлер, төрешілер мен матч қызметкерлеріне дейін кию тиіс. Егер маска шешіліп кетсе, онда ойын дереу тоқтатылады. Ойыншылар әр 15 минут сайын жеке қорғаныс құралдарын ауыстырып отыруы керек. Және де осы кезде футболшылар бір-бірінен 1,5 метр қашықтықта болуы қажет. Ойыннан тыс байланысқа да тыйым салынады. Мәселен, ойыншылар соғылған голдарды бірге атап өтпейді.
УЕФА атқарушы комитеті әйелдер арасында өтетін Евро 2021 турнирін ресми түрде бір жылға шегерді. Ерлер арасындағы Евро 2020 додасы коронавирус пандемиясына байланысты 2021 жылдың 17 наурызына ауыстырылды. Қауымдастық әйелдер арасындағы бәсекенің өтер уақытын өзгертті. УЕФА басшыларының айтуынша спортшылардың қауіпсіздігін бірінші орынға қоя отырып, мұндай шешімді әйелдер футболына айтарлықтай көңіл бөлу мақсатында қабылдаған. Халықаралық волейбол федерациясы келер жылы өтетін жағажай волейболынан әлем чемпионатын 2022 жылға ауыстырды. Бұл шешімнің қабылдануына Токио Олимпиадасының коронавирус пандемиясына қатысты бір жылға кейінге шегерілуі себеп болған. Халықаралық волейбол федерациясының күнтізбесіне сәйкес 2021 жылғы әлем чемпионаты Италияның Рим қаласында өтуі тиіс еді. Жағажай волейболынан әлем біріншілігі әр 2 жыл сайын өтеді. Осыған дейінгі біріншілік Германияның Гамбург қаласында ұйымдастырылған. Әлем үздігін анықтайтын додаға барлығы 130 мың жанкүйер жиналып, жалпы көрермендер саны 158 мыңға жеткен. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Біз өздеріңізбен эфирге қауышамыз. Аман сау болыңыздар.